Трудимся на своем участке. Это прибавляет нам тонус, радость, настроение поднимает. Қалам таза болғаны жақсы, әдемі, өзіміз үшін ғой. Әрбір адам өзінен кейін бәрін жинап жүрсе, жақсы болады. Қаланың жолдарын түзетіп, қаланың түкпір, шағын аудандарын түзетіп, әрине, тәртіпке келтіреміз деп мен сенімдемін. Көгалдандыру бағдарламамыз бар. Біздің экологтармен ақылдасып, осы бағдарламаны іске асырамыз деп біз сондай жоспар қойып отырмыз. Это должна быть новая культура, которая и молодежь, и дети, и взрослое поколение, я надеюсь, у нас вообще трудолюбивые жители области, что поддержат. Бірге көтерген жүк жеңіл болады дейді. Сондықтан бірге жұмыс жасайық.